ал бүгін президент үкіметтің кеңейтілген отырысына қатысып өзекті мәселелер бойынша жаңа міндеттер жүктеді мәселен алдағы екі ай ішінде қазақстаннан шетелге заңсыз шығарылған қаржыны қайтару жөнінде ұсыныс әзірлеуді тапсырды кеден бекеттеріндегі қордаланған мәселелерді шешу үшін 10 күн мерзім белгіледі қасым жомарт тоқаев қаңтар оқиғасы еліміздің қалыпты өмірін түбегейлі өзгерткенін атап өтті жаңа үкіметтің алдында елдің экономикалық әлеуетін толық қалпына келтіру міндеті тұр бұл өте маңызды азаматтардың табысын арттыруымызға жеттеді президент Баймен мен кедей іштегі қыжыл сырттағы ыза осы екі оғым кейінгі кезде елдегі мәселенің өзегін айналды оның үстіне жемқорлық деген жымысқы дерт тетекке оралып төске ұмтылғалы қашан қарсы шабуыл күшейгенмен дес берер емес енді үкімет күрес түрі мен тәсілін көбейтуі тиіс қоғамымызда белең алған сыбайлас жемқорлықпен экономикадағы әсіре байлар үстемдігінің салдарымен күресеміз бәріміз елдің егілігі үшін қызмет етуге тиіспіз шетелге заңсыз шыққан ақшалар көп кешікпе қайтарылуы керек президент оның тетіктері бойынша ұсыныстар әзірлеуді тапсырды үкіметтің екі айға ғана уақыты бар байлар тыққан дүниелерін сыртқа тасып жатса қарызға белшесінен батып жоқшылықтан көз ашпай отырғандар керісінше көбейіп барады кедей адамдардың саны артуда өкінішке қарай соңғы кезде жұрттың табысы экономикалық өсімің емес әлеуметтік трансферттің есебінен көбейді ашығын айтқанда жәрдем ақымен, және ақымен ғана күн көріп отырғандар аз емес бұл аз десеңіз жұмыс берушілердің пайдасымен және нарықтағы бағаның көтерілімен салыстырғанда әлде қайда баяу өсіде есесіне есеп бергендер өтірікті судай сапырат президент халықтың шынайы табысын жасырып жауаптан сытылып кеткендердің бұлығын ашты қазіргі таңда бір миллионға жуқ адамның табысы ең төменгі күнгөріс деңгейіне де жетпейді бұл соңғы 10 жылдағы ең нашар көрсеткіш Сөте тұра орташа жалақы мен жан басына шаққандағы табыс көлемі ұдайы өсіп келеді деген көпірме есеп берілуде бұл нағыз көз бояушылық менің тапсырмам бойынша қалықтың табысын арттыруға арналған бағдарлама әзірленіп жатыр бұл құжатта тұрғындардың кірісін көбейтумен қатар орынсыз шығынын азайтатын тың шаралар қарастырылуға тиіс жұмыс орнын көбейтуде шағын және орта кәсіптің ықпалы көп бірақ олардың жолын басқа емес әкімдер кес, -кес қаржылай көмек түгілі заң аясында қолдау көрсетпейтінін президент аша ақиқат деді мұндай жөнсіздікті шұғыл түрде доғару керек аудан әкімдеріне нақты меже қойылсын оларға жыл сайын әрбір он мың тұрғын үшін кемінде 100 жұмыс орнын ашуды міндеттеген жөн біз енді жұмыс тәсілін өзгертеміз кәсіпкерлер әкімнің соңына жүгірмеуі керек керісінше әкім инвестор тартуға ұмтылуы қажет жемқорлық жайламаған сала жоқ елдегі базарлар заңсыз олжаның ордасын айналған мәселен алматыда қатақта алтын орда 3 миллион нарықтың негізгі сауда жасайтын жері бірақ делдалдық көптің бірін қашырып отыр алматы облысы мен алматы қаласының әкімдеріне үкіметпен бірлесіп базардағы тәртіп орнатуды тапсырамын бұл жер пайда күнімдер үшін нағыз май шілпекке айналған бұған алматыдағы қантар оқиғасы кезінде анық көз жеткіздік бұл басқа өңірлерге де қатысты мәселе қажет болса бұл жұмысқа құқық қорғау органдары атсалыссын ал халықты жарылқауы тиіс мемлекеттік бағдарламалардың біразы баянсыз бір ғана мысал қарапайым заттар экономикасы жобасы үш жылдағы нәтиже шамалы импортты ығыстырып нарықты өз өнімдерімізбен қамтуы тиіс бірақ импорт азаюдың орнына өсіп жатыр бұл бағдарламаның негізгі мақсаты ішкі нарықты халық тұтынатын отандық тауармен қамтамасыз ету алайда осы кезеңде экспорт көлемі бұрынғы деңгейде қалып импорттың үлесі сегіз пайызға өскен үкімет мұның себебін анықтауға тиіс үкіметтің тағы бір ширататын шаруасы энергетикалық қауіпсіздік Айтпесе электрмен жабдықтау жүйесіне қауіп төнуі мүмкін ол үшін атомдық таза электр энергиясы керек я не понимаю почему ответственные лица жауапты адамдардың атом станциясының құрылысы туралы сұрақтарға жауап беруден неліктен қашқақтайтынын түсінбеймін турасын айту керек таза атом энергиясынсыз біз инвестициялар туралы айтпағанда бүкіл экономикамызды жоғалтып аламыз өңірлік көшбасшылығымызды жоғалтамыз Квази мемлекеттік секторда өтірік көп әсіресе инвестициялық жобалардың қонын асырып көрсетуде айласын асырып жүр президент мұның жолын жою үшін халықаралық байқау өткізуді бұйырды мысалы кендірлі су тұшықтат зауыттың жобасы шетелдегі дәл осындай жобалардан үш есе қымбат тұрады Екі екібастұздағы Грес пен алматыдағы энергетикалық торапты жаңғыртуға тым көп қаражат бөлініп отырған жоқ па осындай мысалдар аз емес сондықтан мұндай жобаларды жүзеге асыру үшін ашық халықаралық байқау өткізген жөн бұл қалыпты тәжірибеге айналуға тиіс инфляцияны тежеп ұстаудың салдарын ескеру керек президент мұндай тәсілдің қаупіне де тоқтала кетті баға барлық елде жаппай өсіде. соған қарамастан біз инфляцияны 8 де 4 пайыздан асырмай ұстап қалдық мұндай ұстаным күндердің күнінде инфляцияның күрт өсуіне әкеп соқтыру мүмкін мен нақты тапсырмалар бердім үкімет пен әкімдер жұмысқа кірісіп кетті жерді ұтымды пайдалану жағынан ұтылып жатқанымыз жасырын емес неғұрлым көбірек аумақты алып алып бірақ инвестиция салмайтындармен күресті күшейту керек ал ауыл шаруашылық министрлігінің қаулысы керісінше оларды қорғауға ұқсайды шын мәнінде жайылымдық жердің тапшылығы қағаз бетінде ғана азайған бұдан бөлек аймақтар халықтың жайылымға деген сұранысын төмендетіп де көрсете бастаған үкімет неге бұған көз жұма қарап отыр мұндай әрекеттер ауыл халқының наразылығын өршітпесе кемітпейді үкіметке жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп осы мәселені түбегейлі шешуді тапсырамын былтыр ел бойынша 17 миллион шаршы метр тұрғын үй салынған яғни рекордтық көрсеткіш алайда президенттің бұл есепке күмәні бар оның қаншалықты дұрыс мәлімет екенін тексеру керек әкімдер жоғары нәтижеге қол жеткізу үшін ескі үйлер мен дачаларды да есепке қосып жіберді деген ақпарат бар ал биыл былтырғыдан 1 миллион шаршы метр көбірек үй салынады деп жоспарланып отыр бірақ құрылыстың мұндай қарқынына коммуналдық инфрақұрылым лесе алмай жатыр Ел ордамыздағы ақуал осының айқын дәлелі ал кедендегі бейберекетсіздікті шешу үшін президент үкіметке 10 күн уақыт берді саланың қызметін заң бойынша қатаң реттеу керек тағы да қайталап айтамын ондағы бұлықты жөнге келтірмесе салдары қиын болуы мүмкін қытайдың статистикасы мен біздегі көрсеткіштің айырмасы бес миллиард доллар болуы соның дәлелі қазір қытаймен арадағы кеден бекетінде он екі мыңнан астам көлік электронды кезекте тұр құзырлы экономикалық операторлардың заңсыз іс әрекеті туралы бұған дейін де айттым олар кеденнен және басқа да бақылау органдарынан соншама жеңілдікті қалай алып отыр не себепті бұл мәселе назардан тыс қалған бұл сұрақтарға он күннің ішінде нақты әрі толық жауап күтемін мұның бәрі айналып келгенде адалдық пен ашықтыққа тіреледі бірақ бізде бұл көрініс байқала бермейді президент сөз соңында осы мәселе туралы терең ойлануды ұсынды жастар бастықтар мен ауқаттыларға жақын жүретін түрлі алаяқтардың жемқорлардың шалқып өмір сүріп жатқанын көріп отыр тіпті -ты соларға қарап бой түзейтін болды қоғамда табысқа жетудің төте жолы осы деген қате түсінік орнығуда оған қоса тағы бір жағымсыз үрдіс бар кейбіреулер адал еңбекпен жетістікке жететін мүмкіндік жоқ екенін көрген соң еш әрекетсіз қол құсырып отырады жұмыс істеудің орнына жақындарына да мемлекетке де масыл болды. министрден малшыға қаржыгерден қара жұмысшыға дейін әрқайсымыз бұл туралы терең ойлануымыз керек асима нұрбайқызы бауыржан бірлібаев президент телерадио кешенінің көмегімен қазақстан ұлттық телеарнасы